Абай Құнанбайұлы. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін. Мен жазбаймын өлеңді ермек үшін, жоқ барды ертегіні термек үшін. Көкірегі сезімді, тіл орамды жаздым үлгі жастарға бермек үшін. Бұл сөзді тас ұрықпас талап тұғар, көңілінің көзі ашық сергек үшін. Түзу кел, қисық қыңыр келмей, сыртын танып іс бітпес сырын көрмей. Шу дегенде құлағың тосаңсиды, өскен соң мұндай сөзді бұрын көрмей. Таң қаламын алдыңға айтқаныңды ұқпай, және айта бер дейді жұрт тыным бермей. Батырдан барымташы туардан ғой, қызшыл да, қызықшыл да әурежан ғой. Арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз елірмелі маскүнем байқалған ғой. Бес-алты мисыз бәңгі күлсе мәз боп, қиналмай қызыл тілді кел ал қой. Өлеңі бар өнерлі інім, сізге жалынамын, бұндай сөзді айтпа бізге. Өзге түгіл өзіңе пайдасы жоқ, есіл өнер қор болып кетер түзге. Сәнқой, даңқой, ойнасшы керім кербез қаншалықты қызықты болады екен өзіңізге?